Гирей Алиевич Баировның шахсиетіні маңа менің бабам ашты, язы дөбілі дестілейіп, чүнке ота 1970 сенелерінің башларында Гирей Алиевичнен шахсиен көрішкен әді бір қач керелер, ем Ленинград шерінде, ем Ташкент шерінде, ве бір сыра публикациялар, мақалелер, ве атта Гирей Алиевич ақында очерк язған әді, ве 70 сенелері о атта Гирей Алиевичнен лафетіп, аңлашқан, о ақында бір китап язмақ. Бірқач ел өлсі, Баировның талебесі, профессор Ахмылаев, маңа мұрадят етті, мен сіз Баиров ақында бір китап язғаныңызды істейім деп, бөле резеда болынды. Ибед бу мен үчүн буюк бир гурур дер, ама айны вакытта буюк бир несулиеттер. Сыра түшті Ленинград ве Москва шәһәрлеріне барып, командировкаға Баировны шахсен білген, оның біріншіден оның қорантасы, оғыларынен көрішмек, сөйбетлешмек, ондан да қайры, оның зенадашлары ве шәгіртлерінен. Әлбетте, оның оғылары көріштік шахсен Владимир Гиреевич Баировнен, қоныштық Али Гиреевич Баировнен, бүгінде-бүгін олар Санкт-Петербург шәрінде яшап, тибет сасында пек бүйік әлімлер ве бабасының зенатын девам етелер. Ондан таң қайры Баировның яқын досты, зенадашы, оны пек яқшы білген, чөк қонышқан ве бераберлікте монографиялар язылан инсан Леонид Михайлович Рошаль. Бүгінде бүгін оны детский доктор Мира дейлер.